осы әдебиетте айтады ғой, біздің әдебиетте, қазақ әдебиетіндегі барлық оқиғалардың барлығы да жұғатады, барлығы да бақытсыз әйелдер деген сияқты. Осындай бізде стереотиптер бар әдебиетте. Сіздер қалай ойлайсыздар? Бұл енді алқа деген бәрібір де қалыптасып қалған оқырмандар клубы. Қанша жылдан бері осы кітаптарды оқып, талқылап келе жатсыздар? Қалай ойлайсыздар? Көміне шетел әдебиетіне қызығып жүреді ғой халық. Неге десек, онда happy end бар дейді. Ал біздің қазақ әдебиетіне қарасаң, бір әйел тағдыры өте бір бейнеттің астында ешқандай бір бақыт көрмеген, бір бақытсыз жамал деген сияқты. Сондай прозалар өте көп деп оқымаймыз дейді кей оқырман. Бұл бір жағынан бізде негізі ең алғашқы романның өзі негізі 20 ғасырдың басында басталды ғой, Дулатовтардан бастап. Бәлкім сол кездегі сөйттеудің әсерінен де бәлкім біз солай ойлайтын шығармыз. Алып кетіп па, содан кейін әрі қарай жалғастырып қой. Сіз қалай ойлайсыз? Мен енді қазақ әдебиетінен аса көп кітап оқымадым, шынын айтайын. Әне шетел прозасын шетел хеппи-эндтерді жақсы көремін. Ал енді шынымен де сол әйел тағдыры өте ауыр шығармалар жалпы көп деп айтуға болады қазақ әдебиетінде. Сол Ақбілектен бастап Гауһар Тасты да алатын болсақ, және көбінесе де әйел кейіпкерлер андай зардап шегеді деп айтуға болады. Ал білмеймін, сол арасында андай хэппи-эндте жетіспейтін бәрібір қалайсың, сондай болса екен, бір өзіңнің қазағыңның әйелінің тағдырына жаның ашып тұрады, сонымен бірге күйзелесің, қиналасың. Неге қашан қинала береміз осы деген сияқты бір. Жалпы негізі бұның барлығы да бір шынымен де дәл осындай факт деп айтуға келеді деп өз басым оқырман ретінде ойламаймын. Неге? Себебі біздің сіздермен бірге бүгін талдайтын шығармамыз, әңгімеміз Сайын Мұратбековтың әңгімесі «Кәмен тоғай» деп аталады. Өздеріңіз де оқыған болсаңыз да, мысалы, бұл шығармада мүлде ешқандай да бақытсыз ситуация жоқ, қайта мейірім, махаббатқа толы, бәрібір әдемі, бір жылулық сыйлайды. Өзі шағын екен, оқыдым деп. Сосын жаныңа жақын бір жып-жылы. Сосын бір андай тазалық сезіледі, шынайы. Мен мысалы осы «Кәмен тоғайды» оқыған кезде кәдімгідей көптен бір іздеп жүрген тазалықты, мөлдір бір әдемілікті осыдан таба алдым. Сайын Мұратбектің бір жазушылық шеберлігі де шығар. Негізі осы бойынша қарап шықсам, жазушылар бұл именно «Кәмен тоғай» шығармасын пейзаждық тұрғыдан, суреттеу тұрғысынан үздік шығармаларының бірі деп санайды екен. Ал бірақ біз бүгін сіздермен бірге «Кәмен тоғайды» тек пейзаждық тұрғыдан ғана емес, біз оның мазмұнына үңілетін боламыз. Сіздермен бірге мен Жанар Таңсық, мен мамандығым бойынша мәдениеттанушымын. Жалпы әдеби сын болмайды бізде бүгін. Бұл жерде оқырмандардың көзқарасы шығармаға байланысты. Ал Айнұр Бұлақбай, сіз өзіңіз таныстырсаңыз? Менің аты жөнім Айнұр Бұлақбай, кітап насихаттаушы блогер. Осы қазіргі таңда Астана қаласында Бұлақ кітап дүкенінің иесі. Менің атым Аңсат Қалыс. Мамандығым бойынша ақпарат сарапшысымын. Банкте жұмыс істеймін, IT саласында. Енді бүгін осы шығармаға мен көбінесе социологиялық тұрғыдан, әлеуметтік қырынан қарастырғым келеді бұл шығарманы. Негізі маман емеспін. Алдын ала айта кетейін, соны. Тек қызығушылығым бар кішігірім. Сен де стереотипті бұзушы екенсің ғой бүгінгі. Сіздермен бірге Алқа подкасты, және де бұл подкасты бүгін жүргізетін Алқа оқырмандар клубы. Ал енді жалпы оқырмандарға да, бізді қарап отырған тыңдармандарға да сәл түсінікті болсын. Кәмен тоғай деген негізінен Кәмен деген адамның басынан кешкен оқиғалары деп айтуымызға болады. Яғни екінші жақтан суреттеледі бұл әңгіме. Жалпы Кәменнің сол ауылға жасаған бір өзгерістері деп айтсақ болады. Кәменнің отбасы, Кәменнің болмысы деген секілді тақырыптарды біз бүгін талдайтын боламыз. Ең әуелі Кәменнің болмысы дегенге тоқталайық, оқырмандарға түсінікті болсын. Жалпы бұл Кәмен деген кім? Кәмен тоғай деген қайдан пайда болды деген сияқты. Ал сөз кезегі сіздерде? Кәмен деген сол ауылға көшіп келген көп балалы отбасы. Сол жігіт үйдегі үй иесінің аты Кәмен. Қамыс жататын еді дейді. Сол қамыстың барлығын
алып жапырып алып тастап соның орнына ағаш егіп кәдімгідей гүл жайнатып қойды сол ауылды. Алғашында барлығы мазақтап оны Кәментоғай деп күлкішін айтатын болса, кейін келе кәдімгідей Кәментоғай аталып кетті дейді да ол ат. Еңбек қой. Кәменнің еңбегі сол ауылға кіріп тұрып, кірме ретінде ой соны қойш, бір басқа жақтан көшіп келген деген түрлі сөздер кетеді ғой енді қаулап. Ал ол жоқ, ауыл керісінше ол келді да еңбегін сіңіртті, сол ауылға өзінің еңбегін сіңіртті, кәдімгідей еңбектенді сол ауылдағы абыройлы адам атану үшін, және де риясыз қызмет қой. Осы жерде осы нәрсені әдемі келтіреді. Мысалы, Кәмен ол ауылға келмей тұрып, ол жер кәдімгідей батпақты тоғай болатын дейді. Ал ауылдың аты Қоғалы сай болатын. Яғни әрі мынандай суреттеуін әдемі жеткізеді да Сайын Маратбеков. Бұл жерге түйе құласа, түйені шығара алмайтындай бұл батпақ болатын дейді. Ал Кәмен ол жерге келіп, ол жердегі қара қоғаның барлығын жонып, отап алғаннан кейін ол жердің барлығына шыбық, ағаштар егіп тастаған екен. Ол бірден орманға айнала келді, уақыт өте келе дейді. Осы жерде қараңыздар, сіздерге елестемей ма? Мысалы, осы кезде маған мынандай параллель елестеді. Кәмен мысалы өзінің қолынан келетін еңбек сүйгіштігін осы бір қасиеті арқылы ауылға келіп тағын, одан ешкім оны талап етпесе де, мысалы керісінше бұны келеке етіп жатты ғой, сен осы еккеніңнен бір пайда бар ма деген сияқты. Пайда жоқ болса да өсе берсін деп Кәменнің айтатыны. Осындай бір оның реформаторлығы деп айтамыз ба, бір маған Финляндия ақылалы гүлдер мекеніндегі Снеллманды елестеткендей болды. Яғни бұның қолынан келетін іс-әрекеті бар, және де сол іс-әрекеті арқылы өзінің қал-қадерінше қоғамға қызмет ете алып жатыр. Қай жағынан түссе де ол, мысалы қазір былай ойлаймыз ғой, ел алдында сөз сөйлеуім керек, мен сөз сөйлей алмай жүрмін, тілге шешен болуым керек, қандай кітап оқысам шешен болып кетемін деген сияқты сұрақтар мазалап жүр ғой. Ал жоқ, ол қолынан келетіні сол ғана да кішкентай ғана қызметін өзіне ешқандай бұлдамай-ақ барды да екті, елдің алдында абыройы асқақтап шыға келді. Қандай керемет шынымен де. Жалпы қоса кетейін, Кәменнің болмысына қатысты. Айнұр апайға толықтай қосылам. Бұл еңбекқор адамның бір бейнесі сияқты, жалпы енді сол қоғамдық тұрғыдан қарайтын болсақ, қоғамға ең пайдалы адам осындай болады деген сияқты. Идеал адам. Ол өзінің отбасында да андай әкенің рөлін жақсы атқарады, қоғамда да өзінің сол жұмысын жауапкершілікпен атқарады, еңбекқорлығы бар. Ең соңында естеріңізде бар ма, кім жандағы дос автор неде жатады емес па? Ағаштың көлеңкесінде жатады да. Сөйтіп Кәмен кетіп барады дейді. Қайда кетіп барасың десе, жұмыс істеймін дейді. Жаңа ғана жұмыстан қайтып келген Кәмен қайттан жұмысқа кетіп барады. Көңіл бірленді ғой ана жерде. Көңілі бірленді да, ол жатып қалған жоқ, әрі қарай жұмысын істеп кетіп бар. Жарты күндік болсын, әрмен қарай айлығым жүре берсін деген сияқты. Қандай күшті. Негізі еңбекке деген құштарлықты арттыру идеясы бар, бұл жерде де, автор осы арқылы, бір ғана адам арқылы еңбекке қызығушылықты тудыру. Одан бөлек бұл жерде Кәменнің болмысы деген кезде бұның әке рөлінде айтуымыз керек сияқты. Себебі бұл жерде Кәменнің бала шағасы шынымен де өте көп. Әрі бір қызығы, бұл жерде қанша балалары бар екені де көрсетілмейді. Бұны қалай түсінеміз? Жалпына қазақтың салт дәстүрінде бала санын айтпайды дейді ғой, тәйт айтпа деп. Менің енем де айтып отырады, балаңның санын айтып отырма, ол бізде қазақта жоқ нәрсе деп. Енді біз қазір мақтанкершілікке салынамыз. Мысалы, мен де көп балалы анамын. Менің осынша балам бар деп айдай әлемге жар салуды, бір оның өзі де тіл көз бар дегендей. Соны әдемі келтіргенде Сайын. Көп балалы әке, көп балалы ана, одан кейін тағы да 2 рет егіз туды, артынан 3 ұлды алып келді дейді. Сонда ана Совет үкіметі кезінде 10 балаға беріледі ғой. Көп балалы. Батыр ана деген атақ алды ғой. Батыр ана деген атақты 10 баласы бар адамға береді. Совет үкіметі кезінде. Сонда бұлай есептегенде 17 баласы болып тұр ғой.
иә бата ана тағын бірінші рет алады, одан кейін барып тағы екі рет екі егіз босанады, одан кейін туылады. артынан 2 жылда тағы 3 босанады. Үшеуін сонда 17 Саған 17 кәдімгідей. бала. 17 баланың ішінде миы ашымай қалай үпір-шүпір бәрі. Иә, бір қызығы кәдімгідей бұлар өте үлгілі отбасы болғандығы соншалық біздің ауылдан газеттің болсын, теледидардың болсын, журналистер үзілмейтін дейді ғой. Коммент туралы жазбаған газет жоқ еді дейді, иә. Қызық, Кәдімгідей. былай қарап тұрсаң. бір жағынан ойлаймын да мүмкін санын да ұмытып қалған шығар. Неше бет деп айтпай ақ қояйын деп салт қой деп. Иә. Жоқ, ол кезде сол ырымның салттың бар екенін әдемі жеткізіп тұр да, шынайы қып сайын өзінің Бізде шығармасында. иә өзімнің өмірімнен бір кішігірім айта кетейін. Жақында мен арғы атам Отынбай. Сол жақында біздің Семейде, өзім Семейден боламын, біздің әулеттің бір жиыны болды, құрылтай десе де болады. Сол жерде мен өз туысқандарымды көрдім деп айтуға болады. Бірінші рет көрген туысқандарым бар. Өйткені ата жағынан енді сол Отынбай атамның кезінде Отынбайдың 30 ұлы деп айтқан. Дәуіттің 30 ұлы деген сияқты. Енді білмеймін, ол шын анық қанын бір Алла білетін шығар. Өйткені бізге үлкен кісілер де айтпаған нақты 30 баласы ұлы болды ма деген сияқты. Бірақ нақты ана жерде 10 ба 12 ұлы болды. 12 ұлдың сол несі ары қарай ұрпақтары болды. Ұрпақтары, иә. Сол бір қызық оқиға. Солар биыл кездестіңдер. Кездестік биыл. Кездесіп ас бердіңдер ма? Бірінші рет танысу болды. Ана жерде Рамазан атамыздың ең кенжесі сол үйдің, ол атамыздың ұрпақтары кезінде негізі біздің атамызда сол аталарымыз Қытайға көшіп кеткен. Қайттан Қытайдан оралады, бірақ сол Рамазан атамыз ғана қалып қояды. Сол кісілер Қытайда туып өскен деп. Қытай қазақтар. Иә, Қытай қазақтар енді олар да Қазақстанға көшіп келді жақын арада. Кәдімгі сендерде биыл күшті әулетте жаңалық болыпты ғой. Маған қазір мынандай ой келді, осы құрылтай дегеннен. Бәлкім Кәменнің көп балалы болуына оның бір ішіндегі дерті себеп болды ма? Дерті деген кезде қалай? Ол жұмыстан қайтып келе жатқан кезде Мұратбекке айтады, негізі біз бір атадан 15 едік дейді, иә. Бір атадан 15 едік, бірақ ашаршылығы бар, соғысы бар, әртүрлі зұлмат заманның кесірінен мен ғана тірі қалдым дейді. Бірақ Құдайға шүкір, менің қазір артымдағы күшіктерімнің арқасында әйтеуір тұяғымыз жалғасып келе жатыр деген сияқты айтады, иә. Бәлкім Кәменнің көп балалы болуына осындай бір өзінің қаны, гені алдындағы, тұқымы алдындағы бір жауапкершілік сезінді ме екен? Иә. Мен жалғыз қалдым ғой. Менің атамнан жалғыз мен қалсам да қалмасын, әрі қарай ұрпақ өрбей берсін деп тұр ғой, сонда. Иә. Жалғастырсын деп. Жақсы. Бәлкім оның көп балалы болуына осы фактор да себеп болған шығар. Одан кейін барып қараңыздар, мынандай ой келеді. Кәменнің әке махаббаты деген тақырыпты қозғасақ болады, Кәменнің болмысы дегенді айттық қой. Енді әке махаббаты деген кезде мысалы бізде қалай біздің қоғамда қазіргі таңдағы біз көретін, бәлкім өзіміздің де әкеміз бар, оның ішіне кіреді. Бізде бір әкелер өзінің эмоциясын көрсетпейді, бір сезімдерін қысып ұстайды. Әсіресе мысалы қыз балаларына келген кезде олар мүлдем бір ашылып сөйлеспейді. Мысалы біз тек дастархан басында бірге отырамыз, бірақ әкеміз туралы ашық әңгіме айта алмаймыз деген сияқты. Мысалы бізде бір әкенің образы осылай қалыптасып кеткен, иә. Ал Кәмен Тоғайды оқып отырсақ, ол жердегі әкенің образы мүлде бөлек. Ол жердегі әке қандай? Жұмсақ, мейірімді, ана автор айтады ғой, үйіне кіріп келіп өзім аңтарылып тұрып қалдым. Сөйтсем қызы, үлкен қызы мініп алған мойнына, әке жүр деп кәдімгідей оны атқылып отыр, ойнап отыр деп, тәйт деп анасы көріп ұялып қалды мені дейді. Сондағы әкенің рөлі қандай? Қыз қонақ деген сөзді өте керемет ұстап тұр ғой. Сол жерде тіпті әйеліне ұсады ғой, сен де кезінде қыз болмап едің деп. Қалай, қыз күніңді ұмыттың ба деген сияқты. Қыз баланы еркелету, қызды барынша аялау, оған деген махаббатын үйіп төгу. Шынымен де қазір осы нәрсе кемшін түсіп жатқан сияқты бізде.
біз бір осы тізбектен үзіліп қалдық па, немесе сол нәрсені біз ұмытып қалған сияқтымыз өзіміздің жадымыздан. Иә, осы нәрсені қайтадан қалыптастырып қайта қарау керек сияқты, мүмкін. Иә. Бұл стереотипті да жою керек шығар енді. Әке қатал болады, қатыгездеу болады деген сияқты. Мына жерде біз Каменнің мейірімді күйеуіммен барып сөйлесем қыздар Каменнің образын талдайтын болды. Бірақ ана нәрсені де жоққа шығармау керек. Реалистік тұрғыдан қараса, қазіргі таңда біздің замандастарымыздан отбасы құрған жас жігіттер, жас қыздардың отбасы, яғни тәуелсіздіктен былай қарай туғандар деп айтайық, иә. Отбасын сол кездерде шаңырақ көтергенде, шынымен де белгілі бір деңгейде ол отбасыларда еркіндік бар. Мысалы, біз өзімізде араласамыз жаңағыдай отбасылармен, иә. Сол кезде қараған кезде шынымен де жас әке, жас аналардың өзінде бір бұрынғыдай көзқарастар жоқ. Сол жағынан сәл негізі өзгерістер қазір байқалады. Соны да ескере кетуіміз керек. Бірақ біздің әке-шешелеріміз енді бәрібір де өткен заманның адамы болғандықтан шығар, эмоциялар кішкене бар. Енді біздің ата-енеміз сүймедік қой, енді барып ескеп сүймедік тұңғышымызды. Сөз тәйтәрі сүйген несі деп, біздің көзімізше сүйген несі деп тыйып отырады. Сосын әкеміз, күйеуім жақындауға да қорқады. Қызым барып сүйді, еркелеткенді, мүмкін сол жағынан да бар шығар. Ал қазіргі жастарды еркін деп айтады. Енем айтады, жастар қазіргі еркін, біздің көзімізше аялап сүйіп отырады деп. Өзінің немере қызы бар, немересі алып келеді балаларын шөберені. Сол алып келсе айтып отырады, өзін еркін тіпті бұлар. Мен көзімше сүйіп береді балаларын, еркелетеді бұлар деп. Қазіргі сонда жастардың сөйтіп махаббатын еркін көрсете алу дәрежесіне жеткені. Балаға кішкентай күннен махаббатқа толтырып өсе алу, иә. Ол да жақсы нәрсе деп ойлаймын мен. Бұл менің ойымша өте жақсы көзқарас. Мысалы, екеуміз осы жексенбі күні ғана екеуміз бір подкастта болдық. Сол жерде эмоционалды психикалық денсаулық, эмоционалды интеллект бойынша подкаст тыңдадық та ғана, лайф подкаст. Сол жерде Динара болат мынандай ойын айтты. Психолог қой енді. Сол кісі айтады, мысалы, менің қызым маған кез келген өзінің бір оқиғаларын айта береді. Ол бір мәні жоқ болса да ол жерде әйтеуір басынан келген қызық нәрселерін бәрін маған ашық айта береді дейді. Ал одан кейін ол кісі енді шыққан кез, мен мысалы өткенде Жапонияға шыққан кезде жай ғана адамдардан байқаған эмоцияларымды, мама қарашы, мына жерде осындай екен, мама мына жерде мындай екен деп айтқым келді мамама дейді. Бірақ мама мен үлкен адам, егде адам, бәрі де өткен заманның адам, ол бұл нәрсені түсінбейді ғой. Сен әлі жас қыз сияқты деген сияқты қарайтын сияқты деген сияқты нәрсені айтады да. Шынымен де мысалы біздің мамаларымызда да белгілі деңгейде сондай көзқарастар бар. Өзімізде бір перде бар сияқты. Эмоцияға кедейміз ба? Бір жағынан енді қазіргі жастар еркін деп айтуға болады, бірақ тым еркелететіндей ма, сондай көрінетін сияқты маған. Өз балаларына қатты еркелетеді, андай. Енді мен сол қайттан өз өмірімде жиендерім бар. Кәдімгідей андай қалаған істетеді ғой, былайша айтқанда. Енді балалары. Бұл да менің ойымша енді бір баланс. Дүкеннің алдынан аунап жатып ала ма? Кірмесе кетпеймін деп. Бәріміз білетін, бәрімізге таныс жағдай шығар енді сондай. Енді бір жағынан баланс болу керек шығар. Иә, баланс болу керек. Содан кейін мына нәрсені қалай ойлайсыздар? Осы жерде соңында Маратбек екеуі жұмыс кезінде Маратбек айтады, Каменнің біз алпамса денелі екенін, ірі екенін білетінбіз. Жаңағыдай ол тіпті бізге шөптерді берген кезде, маялат берген кезде, біз толтырып берген кезде біз оны көтере алмайтындай да жағдайға жетеміз дейді. Ал олар үйге қайтып бара жатқан кезде Каменнің алдынан балалары, немерелері шығады. Сол кезде мен бұның мұншалықты алпамса денелі екенін енді түсіндім дейді ғой. Яғни бұның осынша баласын көтеріп жүру үшін де біреу мойнында, біреу қолында, біреу етегіне жармасты. Бұл осындай үлкен дене, ақ жүрек керек шығар дейді ғой, иә. Сонша алпамса денесімен құшақтап келіп алғанда таңғалып қаласың, сонша алпамса денеде қандай керемет кең жүрек бар деп ойлап қалдым дейді ғой. Керемет, шынымен де ризасың, риза боласың. Не ғой? Үлгі ғой.
кәдімгі қазақ отбасының бізге әдемі көрінісі ғой. Осы Кәмен тоғайды айтып ақ біз үлгі етуге болатындай. Ал біз сонда қазақ отбасындағы, қазақ қоғамдағы бір идеал отбасы ретінде көре аламыз ба Кәменнің отбасын? Мен көре аламын. Менің ойымша, жалпы енді социологияда отбасы социологиясы деген бір тармақ бар. Енді соған тоқтала кетсек, енді сол социологтар отбасыны зерттейді. Толкот Парсонс деген кісі, сол кісінің енді орысша айта берейін, структурно-функциональная теория деген бір еңбегі бар. Сол теориясы бойынша отбасының қызметі, функциясы не деген кезде оның пайымдауынша отбасы қоғамның негізін қалайтын бір қоғамдағы тәртіпті құрайтын, жасайтын, яғни оны институт деген сияқты. Институт, социальный порядок дейді оны орысшада. Мына жерде, мына тұста енді кез келген адам, енді жеке дара индивид ретінде қарастыратын болсақ адамдарды, ол өзі ғана қоғамға сіңісіп кете алмайды. Оған көмектесетін сол өзінің отбасы, экономикалық жағынан да, әлеуметтік жағынан да ол өзінің отбасы арқылы сол қоғамға, енді қазақша айтқанда, тастай батып судай сіңеді. Отбасы болмаса, және де енді отбасының рөлі қандай десек, мысалы сол қоғамды құрайтын отбасылар. Орысша айтқанда ячейки общества дейді ғой. Отан отбасынан басталады. Отан отбасынан басталады деп айтуға болады. Маған мысалы мына кісінің көзқарасынан мынандай ой келіпті. Біз мысалы отан отбасынан басталады дейміз, яғни сонда бала отбасында қалай тәрбиеленсе, қандай әдеп, мінез, құлық көрсе, ол қоғамға шыққан кезде де соны істейді ғой. Қаншалықты өзін қауіпсіз сезінсе, отбасында ол қоғамнан да қорықпайды. Ол қоғамдан да сол нәрсені күтеді және сол нәрсені істеуге бейім болып тұрады. Мысалы, Кәмен өзінің балаларының алдында еңбекқорлығын жай ғана барып өзі отап келмейді, ол қоғамны жүріңдер деп балаларын ертіп алады дейді ана жерде. Алып кетіп, кәдімгідей шыбықтарын бірге егіп, кәдімгідей суарып, артық бұтақтарын кесіп, кәдімгідей жүріңдер деп демалыста оларды жай отырғызып қоймайды. Оларды алып кетіп еңбекке баулып жүр. Әке тәрбиесі ғой. Ана бір жері әдемі келтіріледі ғой. Негізі Кәмен тоғай қазір үлкен тоғайға айналып кетті дейді ғой. Бұрын мысалы ол жерге адам да итте, мал құс та бармайтын, ал қазір неше түрлі аң, құс та сол жерде мекендейді. Құстар келді. Одан кейін барып неше түрлі өсімдіктер онда өсетін болды. Әрі адамдардың бір демалатын парк сияқты болды дейді ғой. Осы жерде мысалы оның көлемі үлкейген сайын оны енді суару мәселесі шығады. Ал оны суаратын сол Кәменнің балалары. Қашан қарасаң шелекті көтеріп алып жүреді деген сияқты айтады ғой. Маған мынандай бір ой келіп тұр да, мысалы Кәменнің отбасындағы мейірімділігі, балаларына ол ықпал етіп отыр, Ал егер мысалы бала шағасын бір дені сау етіп тәрбиелеп отыр. Дені сау дегенде ол тек қана физиологиялық тұрғыдан емес, ол эмоционалды тұрғыдан да, интеллектуалды тұрғысынан да, ол сау баланы қоғамға жіберіп отыр, тәрбиелеп. Ал мысалы қазіргі таңдағы біздің қоғамда біз шынымен де дені сау бала тәрбиелей алып отырмыз ба? Сұрақ осы нәрсе. Сіз мысалы жүрегім ауырып кетеді осы сұрақты қойсам. Көп балалы анасыз. Сен әдейі қойып отырсың маған осы сұрақты. Менде кәдімгідей осы әңгімені оқыған кезде қателіктер жібергенім көрініп қалады. Қаншалықты мен дұрыс қоғамға бала тәрбиелеп жатырмын. Эмоционалды болсын, интеллектуалды болсын деген сияқты сұрақтар көп жағдайда мені де мазалайды. Кемшін тұсым көп. Бірақ соны барынша жөндеуге тырысам, осы кітап оққанның арқасы әйтеуір өзіңді жөндеуге алып келетін бірден бір стимул ғой бұл кітап деген нәрсе. Бірақ қайта сіз бұл нәрсе мысалы түсіне алып отырсыз, ал мысалы бізде әртүрлі отбасылар бар, тіпті мүлде кітап оқымайтын, әдебиет, мәдениет деген салаларға мүлде қызықпайтын, ол бір еркенің ермегі сияқты көретін. Мысалы сол отбасыларда мысалы қандай балалар тәрбиеленіп келе жатыр. Қорқынышты. Ертең мысалы қоғамда мысалы біздің балаларымызбен ол балаларда барлығы бір теңдей өмір сүреді.
бұл шынымен де негізі ұлттың болашағы түптеп келген кезде негізі отбасыдағы әке анадан бастау алып тұр ғой. Бір жағынан негізі бұл жердегі әке махаббаты тұрғысынан Сайын Мұратбек осыны да көрсеткісі келген сияқты. Себебі шынымен де бұл жердегі отбасыға қарайсың, Кәменнің отбасы бір қазақ қоғамындағы бір әдет ғұрпты да сақтайды, салт дәстүрді де сақтайды. Одан кейін барып үлкені кішісін сыйлап, бәрі бірдей еңбек сүйгіш. Кәдімгідей бір әдемі отбасын көрсетеді. Одан кейін барып шынымен де мына нәрсеге таңғаласың. Қонақ келген кезде бізде қазақтың салтында бар ғой, ақ беру дейтін. Сол нәрсені де мысалы ұмытпаған көрсетті. Ең соңында Мұратбек келген кезде ақ бидай айран араластырылған бидай көжесін алып келеді ғой. Қонаққа ақ беру деген сияқты барлық салт дәстүрдің бәрін әдемі көрсетеді. Одан кейін барып жаңағы қызы босанған кезде қалай қобалжыды, сол қобалжып жұмыста отыра алмай барып, соны көңілі бірленгеннен кейін барып қайтадан жұмысына кетіп бара жатыр. Мысалы осы жер шынымен қызық. Мысалы сіз ер азаматсыз. Маған мысалы біз көбіне көретін киноларда, бәлкім біз бұрыннан оқитын мысалы қазақтың әдебиетінде де көбіне негізі әйелдердің тағдыры ғой. Әйелдер бұндай өте бір сезімтал болып келеді, ал бұл жерде Кәмен жаңағыдай қызының ситуациясына бір ерекше кәдімгідей жүрегінен орын алып тұр, жүрегі қайта-қайта сыздап деген сияқты. Қалай ойлайсың, Аңсат? Енді Кәменді ақ жүрек деп айтуға болатын шығар. Мен бір досым бар, жалпы мынандай нәрсе айтып кетейін. Мына жерде енді бұл айтып отырмыз ғой, осыған дейін махаббат, мейірімге толы бір отбасы деп айтуға болады. Мына жерде бұны табиғатпен байланыстыруға бола ма екен, мынандай бір ой келді маған. Мысалы параллель жүргізсек болады. Мына жерде Кәменнің орманы, тоғайлары өсіп отыр, мына жақта балалары өсіп отыр деген сияқты. Және бұл Кәменнің өзі де отбасы да сол табиғатпен етене араласып бірге өмір сүріп келе жатыр. Бұл да бір андай экологиялық тұрғыдан кәдімгідей экологиялық тұрғыда өсіп келе жатыр, табиғатпен де байланысы бар, отбасында да баланс. Мейірімнің, махаббаттың қалыптасуына бір көмек беретін, бір өзінің септігін тигізетін. Ал қазіргі біздің өмірге салып қарасақ, біз асфальт адамдармыз ғой. Тас жуңгілей дейді. Енді біз асфальт деген қандай қатал, сол қатыгездік бар, мінезімізде. Тас үйлерде тұратын. Мен бір досым бар. Сол жігіт андай ауылға барған сайын иттермен сөйлеседі, мысықтармен сөйлеседі, қой, сиырмен, бәрімен сөйлесіп жүреді. Ол өзіне норма, Ол өзіне норма. Сендердің көздеріңше сөйлесе береді. Мен кітаппен сөйлескенім сияқты. Сіз кітаппен сөйлесіз ба? Дүкенге кіремін де кітаптармен сөйлесем ғой мен. Онда норма емес деп жайда. Сондай сияқты, бұл да бір мейірімнің көрінісі сияқты. Ол жан-жануар болсын, адам болсын, бәріне сол бір күшті көзқараспен, мейіріммен қарайды деген сияқты. Әр қайсына көңіліне қарайды, көңіл бөледі. Ат қойып береді. Сол несіне, итіне болсын, мысығына болсын, күшті аттар қойып қояды. Махаббат деген нәрсені, ана аңыз есіме түсіп кетіп жатыр. Алланың аманаты дегенде ана бүкіл 18.000 ғаламды Алла тағала барлығын шақырып алып, сендерге бір аманат бергім келіп тұр дегенде бәрі ойланып қалады ғой, тек адам ғана соншалықты Аллаға ғашық дейді, еш ойланбастан ол аманатты мен алам деп бірден айтты дейді. Сол кезде бұл махаббат деп. Махаббат, мен сені түрлі сынақтармен сынаймын, түрлі қиындықтарды алып келемін, адам төзбейтін сондай сынақтармен сынаймын, сен шыдай аласың ба осы махаббат үшін дегенде, сен менің қасымда боласың ба дейді ғой Құдайға. Әркез мен сенің қасында болам деген кезде, онда оның барлығына шыдаймын дейді деп жауап берген екен рух, адамның рухы. Сонда аманаттап біздің алғанымыз Құдайдан махаббатта, сол махаббатқа, ол аманатқа адал болып тұр ғой сонда Кәмен. Табиғатқа да өзінің махаббатын төгіп жатыр, балаға да өзінің махаббатын төгіп жатыр, отбасына да, анасына, өзінің жарына да, тіпті тарихи тізбекке жалғанғаны қандай, қасындағы досына өзінің жалғыз қалғанында кәдімгідей махаббатпен айтып келе жатыр ғой. Ол барынша, ол жұмысына да адал, сондай махаббат
махаббатқа қиянат жасаған жоқ. Бұл жағынан маған мынандай әдемі ой келді. Шынымен де мысалы Каменнің отбасында біз идеал көріп отырмыз, иә. Әрі ол бір мейірімді отбасы болып бізге көрініп тұр ғой. Каменнің мейірімді болуына да шынымен сол табиғат әсер еткен шығар. Жалпы адамның әртүрлі эмоцияларының ашылатын тұсы сол табиғатта ғой. Мысалы ол айтып жатырмыз өсімдіктерді, ағаштардың түр түрін өсіреді. Яғни ол әрқайсысының қалай өсетінін, олардың тілін біледі, иә. Оның бойында сондай бір нәзік бір құбылыстар пайда болды да. Ал енді ол өсімдікке, ағашқа солай мейіріммен қарай алса, ол өзінен туған балаларға да солай қарайды. Ол адам ғой еще. Осындай жағынан да шынымен де Каменнің өміріне, оның жаңағыдай отбасының осындай идеалды болуына, мейірімді болуына шынымен де табиғаттың ықпалы бар сияқты. Осы тұрғысынан шынымен де әдемі, иә. Жақсы, расымен де. Сонда табиғатпен қаншалықты етене болсаң, сен соншалықты отбасыңа да солай мейірімділікпен қарай аласың деген сөз ғой. Айналаңа, отбасыңа. Иә, мысалы ол табиғатпен қаншалықты етене жақын болып еді, ол шынымен де мейірім махаббатты бойынан сезе алған, оны балаларына берді. Ал одан кейінгі мысал алайық. Мысалы біз қазір асфальтта өмір сүретін адамдармыз, иә. Біздің мысалы көргеніміз айналамыздан осы, енді сол нәрсені біз балаларымызға береміз. Осы жағынан мысалы күрек ұстамаймыз ғой біз. Иә. Мысалы біз ерте көктем бастаса жер жыртпаймыз, біздің оңтүстік қар күремейміз. Иә. Осыны көріп өсіп жатыр балалар сонда, иә. Иә. Қаншалықты біз сонда мейірімнен ада қылып өсіріп жатырмыз. Бізге мысалы үлкендердің ренжитін тұсы да осы шығар, иә. Мысалы біз табиғаттан жырақтап едік. Мысалы шынымен де біз өзіміз тек жаздың кезінде ғана теңізге барамыз, иә. Жаздың кезінде ғана әртүрлі поход, пикниктер ұйымдастырамыз. Ал басқа кезде біз жай ғана ол парктен өтіп, жай ғана ағашқа, оның жапырағына тамсанбаймыз ғой. Тамсанбаймыз. Тек мысалы жаздың күннің шайлы кезінде, жарық кезінде ғана біз сол нәрселерді нетеміз. Ал енді ойлаңыз, бізде 365 күн бар, оның тек 3 айында 90 күннің ішінде біз 90 күнде де шықпаймыз. Ары кетсе 10-15 күнде шығамыз. Ал сонда біздің бір жылымызға қаншалықты мейірім махаббатты біз құйып жатырмыз. Қалай? Осы тұрғысынан былай ойлап қарасақ, мысалы қорқынышты, иә, өзімізге анализ жасасақ. Анализ жасауға да қорқып қаласың ғой мынадан кейін. Біз Теңіз көліне бір рет бардық, иә, сол бір рет барған әсеріміз бір жыл бойына да. Ал сен күнделікті барып жүрсең, күнделікті қасынан өтіп, соны ләззатын алып тұрсаң, қаншама өміріңе азық, иә. Бізге мысалы үлкендердің жаңағы ойын жалғастырсам, ренжитін, сендер қатыгез болып бара жатсыңдар, сендер бірден ымды түсінбейтін балаларсыңдар деп айтады ғой. Бәлкім ол да осы біздің табиғаттан жырақтауымызда шығар, белгілі бір деңгейде. Бәрі де мысалы біз өзіміздің тарихи жадымыздан ажырап кете алмаймыз ғой. Қазақ ол бәрі де көшпенді болды, иә. Ол жаңағыдай аспан мен жердің арасындағы бір көпірі сияқты, оның бір ұстайтын бір темір қазығы сияқты тұрды деп айтамыз ғой. Оның санасында ешқандай шекара болмады, иә. Осы мысалы біздің тарихи жадымызда бар, бірақ біз дәл қазір ол нәрсені дәл сол күйінде жасамағандықтан да белгілі бір деңгейде біздің мейірім махаббатымыз ол кезге қарағанда азайып жатқан шығар, мүмкін. Осындай бір гипотеза бар бізде. Сол енді қазіргі балаларды ойлайтын болсақ, оларды енді шынымен де біз енді кішігірім болсын андай көріп өстік қой, ауылдық өмірді де көрдік деген сияқты, қалада тұрсақ та. Ал қазіргі балалар туа салысымен осы қалада. Және ауыл көрмейтін балалар бар, әже көрмейтін балалар бар деген сияқты. Ой, айтпа деймін, қызық болды. Өткенде екі кішкентай баламды ауылға апарып тастайын, құмда барып өссін, құмға ойнасын, сәл әжесінің есіктің алдында ойнасын деп ауылға апарып тастасақ, үйге бізбен бірге қайтадан кері пойызға мінемін деп екеуі жиналып алған. Сонда айтам да, сен екеуің ойнасаңдар, жер үйде рахат емес па, құмда аунап, қунап десем, ой жоқ, біз қалмаймыз деп қайтадан бізбен бірге келді үйге. Қалған жоқ. Сонда әбден олардың соншалықты қалалық болып кеткен сондай, олар ауылда жүруді, құмның үстінде жалаң аяқ жүруді де ол мойындамайды, былайынша айтқанда. Ол өзіне ол, қалай айтсам, біртүрлі қарап тұрды.
мысалы енді бізде сізде мысалы ауылда тудық, ауылда өстік, тек мектеп бітіріп осында оқуға артынан жұмысқа келіп осында тұрақтап қалдық қой, осылай жерсіндірілдік деп айтсақ болады. иә Біз үшін мысалы ауыл ұғымы белгілі бір деңгейде өте жақсы естеліктермен есімізде қалған, memory study деп айтамыз біз оны мәдениеттануда. Ал қазіргі біздің мысалы қалада туатын балаларымызға ол уже белгілі бір деңгейде қызықсыз болып елестейді. Мысалы бұл инфрақұрылымның белгілі бір деңгейде қасиеті деп қарауымызға болатын сияқты. Мысалы біз қаланың соншалықты дамығанын, өскенін қалаймыз. Бұл шынымен де біздің қолымызды жеңілдетіп, жұмысымыздың бәрін өте жеңілдетіп отыр. Өте жақсы өмір сүреміз қалада. Комфорт. Ал бірақ біздің адами болмысымызға қажеттіліктерді біз қалада өте алмаймыз. Өз мұқтаждықтарымызды біз мысалы көбіне адами қасиеттерімізді ауылда ғана табамыз. Күнделікті рутинадан, жұмыстан шаршап, андай тыныштықты қалап тұрасың да. Мен де сол өзімнің өмірімнен тағы бір қызық айта кетейін. Енді сол қаланың баласымын, Семейде туып өстім. Бірақ бізде ауыл бар да, қыстақ. Сол жазда бізді сол ауылға алып баратын. Енді ең көп болса сол бір аптаға алып кетеді. Сол қаланың баласы, мал бақтым. Бір аптадан кейін, бірінші күні мен бір аптадан кейінгі аңсат 180 градусқа өзгерді деп айтуға болады да. Андай ширақ қимылдай бастадым, өзімді андай бір ептілік, бір тірі сезіндім деп айтуға болады. Оны ағалар да байқады, олар да маған айтты. Өйткені мен андай қасарысып тұратын, барым келмейді ауылға. Үнемі солай болатын. Менің сөзімді жалғап кетейін. Ортаншы ұлды алып бардық қой, биыл 5 бітірген. Әжесінің қасына енді қасында қалды әжесін. Содан әжесімен хабарласамыз ғой, қалай болып жатыр, ұл қалай десем, ой, мына ұлдарың бір бұлжыр, бір айтқан сөзді 2 рет айтасың, 3 рет айтасың, мынауың сөз түсінбейді ғой деп. Сонда ғана бұлжырап, ана ширақтық деген жоқ, оған бұл сылбыр қимылдайды, сөздің өзін жай естейді, ешкім оған жұмсамаған, қайта-қайта айтасың оған. Бір концентрация, зейін қойып тыңдамайды деген сияқты. Камераға сәлем айта салыңыз деп. Қарап. Ертең көреді деп па. Шынымен де ауылдың өмірі біршама бізді еңбекке баулиды. Мына жерде Кәменнің отбасынан да мысалы сол нәрсені көреміз да. Әрі Кәменнен біз Кәменді тек қана мейірім, махаббатқа толы әке деп айтпаймыз. Ол шынымен де отаны алдында бір өте патриот әке деп те айтуға болады. Неге? Себебі өздеріңіз де білесіздер, Кәменнің 3 баласы бірдей әскерге аттанады. 3 баласы бірдей әскерге аттанады. Сол әскерге аттанған кезде бәлкім бір балаңызды кешеуілдетіп кейінгі жылға қалдырармыз дейді. Сол кезде жоқ, қатарынан қалмасын, ол отан алдындағы міндетін орындап келуі керек дейді. Ал енді осы тұста бұл патриоттық сезім балаларға шынымен де әсер етті ме? Қалай ойлайсыздар? Анау сол жақта хат жазады ғой, хат жазғанда орыстың қызын құшақтап жазған. Даусыңыз қаттырақ айтыңыз. Анау орыстың қызын құшақтап жазады ғой. Құшақтап тұрған суретін жібергенде, жоқ, орыстың қызына үйлендірмеймін бұларды. Көршінің қызы бар, көршінің қызына үйлендірем дейді. Патриоттығы ғой сол. Кәдімгідей өзінің еліне адалдығы және ол ұлдарға беріп тұрған тәрбиесі ғой. Ұлдарды қазақтың қызына үйлендірем, қазақ отбасы болсын, солай құрылсын деген. Шағын әңгімеде осынша үлкен, әдемі ұлттық сезім, ұлттық сүйіспеншілік дегенді осы бір жерінде эпизодта әдемі келтірген. Кәменнің позициялары арқылы, іс-әрекет арқылы шынымен де ол мысалы мен отан сүйгішпін деп айтпайды, мен патриотпын деп айтпайды. Оның іс-әрекетінен әдемі көрінеді, позициясынан. Шынымен де жаңағы баласына қазақ қызы ғана тең келетінін айтқан кездегі жағдай болсын. Оның одан кейін барып жаңағы 3 баламды да бірдей берем, отан алдында міндетін орындасын деген секілді іс-әрекеттер шынымен де сол кездегі бір әдемі оның патриоттық рухын көрсетеді деп айтамыз, Бір момент болды ғой, сол бір ұлын шегере тұруға болады 1 жылға дейді. Содан кейін жоқ, бұл да барады дегендей қалды ғой. Жалпы мен айтып кеткендей, сол бұл қоғамға өте пайдалы адам. Енді біз дені сау бір жақсы қоғам құрмақшы болсақ, осындай адамдардан, осындай отбасылардан құралатын болса, бұл да андай
бір әлеуметтік теңсіздікті, жалпы қоғамдағы көптеген проблемаларды өзінен өзі шешеді. шешуге көмектесетін сияқты. Тіпті оны сұрақ ретінде, мәселе ретінде де қозғап, осындай подкаст түсіріп те қажет жоқ, былайынша ол әрі қарай алып кетеді. Маған мынандай ой келді шынымен де, мысалы былай қарасақ, Кәмен бір алып бара жатқан бір өте бір биік мамандықта отырған жоқ, биік бір қызметте отырған жоқ. Ол қарапайым еңбек адамы, қарапайым еңбек адамы, көп балалы әке, бірақ осы қасиеттерімен де, іс-әрекеттерімен де ол мысалы қоғамға пайдалы болып отыр, Бұл мысалы біздің қазір қоғамдағы атақ, даңқ деген секілді біздің приоритеттерімізді жоятын сияқты, Мысалы біз ойлаймыз ғой, белгілі бір деңгейде қызметке отырған адам халыққа пайдалы шығар, белгілі бір деңгейде осындай чин болса ғана сыйлайтын, сондай сыйластық болатын, оның бәрін жойып жіберіп тұр ғой. Қарапайым ғана осылай ұлтқа осылай да пайдалы бола алатындығын көрсетті. Сөйте тұра абыройлы ғой ауылында, қызы қашып кеткен кезде ше, қандай бүкіл ауыл болып іздеп барлығы. Сонда олардың жұмыстары жоқ емес, қойшы, бармай-ақ қойсақ та болады деуге болушы еді ғой. Барлығы жиналып, сол Кәменнің мәселесін шешу үшін барлығы түнмен күнімен іздеп қызын. Әдемі. Осы жерде шынымен әдемі қозғадыңыз, Кәменнің шынымен де балалары дегенде әсіресе қыздарына деген ерекше махаббатын көреміз, Айрықша, Бірінші мына мәселені талдап кетейік. Оның алғашқы 2 қызын алып қашып кетеді. Осы кездегі Кәменнің халі күйзеліп кетеді ғой, жатып қалады ғой. Сол кезде барлығы қой енді тұрсаңшы деп барлығы жұбатып айтып жатқан кезінде мен оларды оқыса деп едім деп, білімге құштар болсын, оқысын деп. Бір қызы сол оқуға түсем деп, ұлы оқуға түсем деді, бұл қыз да жағаласып әйеліне айтады емес па? Әйел айтады, бұл да не үшін жағаласып кетіп барады деген сияқты оқуға. Кәменнің жауабы сол жаңағы қыздардың барлығы тұрмысқа шыға бермей, біреу сол білім алсын. Оның артынан ергендер де соны үлгі етеді ғой дейді ғой. Білімге ашықтық қой, мысалы, қой қыз балаға оқымай-ақ қойса да болады, үйде отырса да болады деген жоқ. Анасына көмектессе болады. Көзінің ашық болсын, білімге құштар болсын деген бір озық үлгісін көрсетіп берді. Сол бірақ шынымен де осы 3 қызының тағдыры арқылы ол мысалы негізі белгілі бір деңгейде қазақтағы ер азаматтардың да бір негізі түптеп келген кезде біздің ер азаматтарымыздың да қызға көзқарасы осындай еді ғой, яғни қыздың оқыған болғандығы бойынша, одан кейін барып қыздың мектеп бітіре салып бірден тұрмысқа шықпай, оның да кішкене етек жеңін жинағанын қалайтыны деген сияқты. Осы жерде шынымен де жаңағы кішкентай қызы өзінің қатарындағы баламен бірге оқуға кетем деген кезде мамасы айтады ғой, бәрі де үй шаруашылығына көмектеспей ма, бір жыл біздің қасымызда болмай ма деген сияқты. Әйел адамның әңгімесі белгілі ғой. Ал бұл жерде Кәменнің осындай бір нақты шешімі кәдімгідей бір қызының өміріне үлкен әсерін етіп тұр, Бұл әрмен қарай өсіп келе жатқан оның басқа да қыздарына, бәлкім ауылдағы басқа да адамдарға ықпал етеді. Мысалы, Кәмен келгенге дейін бұл ауыл Қоғалысай аталды, Ал кейін Кәмен Тоғай аталды. Одан кейін барып Кәменнің өзі де айтады, біздің Тоғай үлкен болғаннан кейін әрбір көшеде менің бұтақтарым болды дейді ғой. Бұл мысалы шынымен де бір ауылға үлкен бір мәдениетті қалыптастырды ғой. Кәдімгі мәдениет қой, мәдениеттің әдемі көрінісін әкеп тұр. Сосын тағы бір нәрсе, мына Кәменнен алатын үлгі. Анасы маған қолғанат керек қой, 1 жыл қоя тұрса деп айтып тұрғанның өзінде жоқ деп әке шешім қабылдады қыз үшін. Соған тоқтады. Өткенде бір қызық оқиға болды, таксиге міндік, таксиге мінсек өзінің халін айтып жатырды. Мен осы 2 қызым бар, 1 ұлым бар, менің таңертең кешке дейін жұмыста салпаңдап жүргенімді қайтейін, 2 қызымды да мамасы, менің келіншегім орыс мектебіне беріпті дейді. Сосын айтам, сіздің әкелік позицияңыз қайда? Ол жерде сіздің де сөзіңіз бар ғой, бір ауыз сөз ретінде әке жауапкершілігі деген қайда? Жоқ, мен бұл қыздарды қазақша оқытқым келеді
неге екеуміз келіспедік, неге келісіммен бұны бермедік беретін мектепке деп неге бір ауыз айтпадыңыз ғой десем, ой мен таңертең кешке дейін жұмыстамын деген нәрсені көп сылтау қылып алған. Жоқ, олай емес қой. Кешке келгенде өзінің әке рөлін алған кезде, ата-ана ретінде әке рөлін өзін алса, ол тыңдамайтын әйел жоқ қой, ол ортақ, яғни ортада ортақ тіл жоқ болып тұр ғой, қарым-қатынас, комьюнити. Әңгімеде де көрсетіледі ғой сол камин мен әйелінің арасында бір сондай енді шиеленісулер болады, бір ұрыстар кішігірім, бірақ соңында сол ең соңғы сөз каминдікі болады. Каминнің шешімі, орнына қойып тастайды. Қазіргі қоғамда мысалы мынандай ер адамдарды мен андай көп кездестіре алмаймын. Сирек па? Өте сирек кездесетін сияқты. Бірақ мына нәрсені ескерейік, ертең феминистер шулап жүрмесін. Бұл жерде еркектің парасат пайымы да, ақыл биігі де, санасы да сол нәрсеге жетіп тұр. Әйелдерді нағып жығып берді деген сияқты сөздер кетіп қалмасын. Бұл жерде камин жаңағыда бәрі де біздің қазақ қоғамы енді бірінші әке рөлі тұрады ғой, сол нәрсені шынымен де өте жақсы жалғастырған, әрі парасат пайымы, оның ақыл білім көзі ашықтығы да осыны бізге көрсетіп тұр. Одан кейін барып мына жерде шынымен де қазақ өмірін әдемі суреттегеннің бірі ұшы мынадан көрінеді, халық даналығы деп жатырмын ғой. Алдынан шыққан кезде балалары әкелеп шығады, одан кейін аталап шыққанда қараған кезде Мұратбек, сізде бұндай бала жоқ еді ғой дейді ғой. Бұл менің тұқымым, бұтағым ғой дейді. Мысалы, қарапайым бір ауыз сөзбен немерем деп айтпайды. Сонда қалай ол бір сөздің өзіне қаншама мән мағына бітіреді. Негізі қазақтың танымы сондай ғой. Танымы сондай ғой. Алдында алқада бір қызық оқиға болған. Сол алқаның бір отырыстарында қателеспесем Қытайдан келген кісі. Сол кісі айтты, біз балаларды андай қыз ұл деп айтпаймыз дейді, атамаймыз. Балам деймін. Жоқ, үшеуі бір түсті, екеуі басқа түсті дейді ма? Сондай. Есіңізде жоқ па? Есімде бар. Үшеуі бір түсті дейді, балам демей ма? Түстері дейді. Мысалы, қызыл түсті емес, мысалы, мыналар көк түсті, мыналар қызыл түсті дейді. Ол қыз деп айтпайды ана жерде. Сондай бір қызық нәрсе естігем. Балам деп айтқан, мен балам деп айтамын. Мен біз ұлым, қызым деп айтпаймыз, балам деп айтамыз дегенді мен естігем. Мынаны естіп, қызық екен. Біздің Қызылорда жақта да ұлым, қызым демейді, балам дейді, мен балам деп сөйлей береміз. Бізде де солай, бірақ сол түс дегенді мен сол жерде бірінші рет естідім да, аң-таң болып қалдым. Негізі қызық болды. Бізге ол қатты әсер етпеген ғой, саған әсер еткен сен есіңе қалып қалған. Маған әсер етті. Әдемі, күшті. Одан кейін мына нәрсені біз айта кету керек, оқырмандарға түсінікті болу үшін. Бұл әңгіме негізінен әңгімеде баяндалғандай өзі 50-ші жылдардан былай қарай, яғни бұл соғыс барлығы біткен кездегі оқиғалар, яғни халықтың хал ахуалы бір аса бір өте жақсы деп те айта алмаймыз. Осы жерде мысалы Каминнің мына ойы маған өте қатты әсер етті. Негізі осы соғыс дегенді баласы жоқтар ойлап тапқан сияқты деген сияқты. Бұл қалай ойлайсыздар? Каминнің көп балалы әке болып, өзінің ойлап болған философиясы ма, әлде шынымен де осындай бір қатыгездікті мейірім махаббатсыз өскен адамдар ойлап табады ма? Қалай ойлайсыздар? Балалар жоқтар. Балалар жоқтар ойлап тапты ма деп айтады, Камин. Жалпы соғыс философиясы ол енді өте бір ауыр нәрсе ғой, ойлап қарасаң кәдімгідей. Мен айтқанның өзінде де денем түршігіп өтеді. Барынша, өйткені өзім шынымен де көп балалы ана болғаннан кейін мен үшін ол нәрсе мен балама деген қорған. Кәдімгідей менде соғыс деген сөздің өзіне қатты менде фобия бар. Расымен де баласы жоқтар ойлап тапқан соны. Әйтпесе баласы бар адамдар ондай нәрсені ойлауға да қорқатын сияқты. Немесе байлар. Байлардың балалары соғыспайды, байлар өздері де соғыспайды деген сияқты.
қызықтап қарап отыра ма олар сонда? осындай андай қайғы қасіреттің өзін бір әдемі өзінің философиясымен шығарған. Шынымен де Кәменнің көп балалы әке рөліндегі образын бір әдемі көрсеткендей болды маған осы жердегі. Одан кейін барып біз енді бұл жерде міндетті түрде Кәмен тоғайы туралы, оның жалпы ауылы туралы да айта кетуіміз керек сияқты. Кәмен келгенге дейін ауыл қандай еді? Кәмен келгеннен кейін қалай болды? Қоғалы сай, қоға басып кеткен сай жай ғана еді, былайынша айтқанда. Ал қалай Кәмен келді, кие бітірді ғой. Тоғай, Кәмен тоғай, адамның аты арқылы адамның бар екендігін білдіру. Сондай бір ерекше леп алып келді, төңкеріс алып келді десек те болады. Сосын мынау ата-ана рөлі ретінде, әке рөлі ретінде де өте жақсы. Барлығы оның жүрегін жұмсақ екенін біледі, қыздарына ерекше қарайтын біледі. Қыздар қашып кеткенде барлығы қамқор болып, барлығы бірге қарап жүрген өзі ауыл адамдарының оған деген ерекше ықыласы. Сосын осы жерде айтқым келеді, жалпы мынадай бар да, жақында ғана естідім, осы әңгіме маған қатты әсер етті. Ата-анаң желеп жебеп жүрсін деп қайтыс болған ата-анамызға құран бағыштап жатамыз. Ал енді ол қайтыс болған ата-ананы қалай желеп жебеп жүреді адамды деген сұраққа мынадай күшті сөз естідім. Яғни ол ата-ана өлмес бұрын қоғамда пайдалы іс істесе, игі іс істесе, ана жаққа барғанда да ол нәрсесі абыройлы болады да. Осы жақтағы баласына ол кәдімгідей желеп жебеп жүре алатындай дәрежеде болады ол жақта жүрді де. Сауап. Халықтың батасы. Желеп жебеп жүрсін деп біз жет желпек пісіріп, бетіміз сипап жатамыз, а ол қаншалықты о жақта жүріп сен желеп жебей алады тірі адамды деген сәтте, оның осы тірі кезде жүргенде халыққа берген игі ісі о жақта дәрежеге жеткізеді дейді. Әдемі, бір ерекше ой маған қатты ұнаған. Осы игі ісінің арқасында да Кәменнің жасап жүрген, халыққа жасап жүрген игі ісі балаларының да болашағына өте зор ықпал етеді деген ойдамын. Болашағына әдемі іргетас, фундамент қалады. Фундамент. Мысалы, ол көп балалы ғой. Мысалы, мен де көп балалымын да, өзім салыстырам да Кәменмен. Мен қатты сөз айтуға, жаман іс істеуге қорқам. Менің балаларым өсіп келе жатыр. Ол сөз, менің сол айтқан жаман сөзім балама зауал болып келе ме? Зияны ертең өскенде кесір текпете ме деген сияқты. Барынша игі іс істегім келіп тұрады. Өйткені мен балаларымның болашағы жарқын болғанын қалаймын. Кәмен де солай ойлайтын болар мүмкін. Мен де көп балалы әкемін деген сияқты. Сондай философиямен жасадым екен. Бұл, мысалы, ойлаңыздаршы, Кәменге бұл философия қайдан келді? Бұның түп тамыры қайда жатыр? Жалғыз өскен, жалғыз қалдым дейді ғой, әкеден жалғыз қалдым дейді ғой. Қайдан келді шынымен де? Мысалы, біздің жаңа сіздің айтқаныңыздан есіме түсіп отыр. Халық даналығында, халық мақалында бар ғой, балаң басыңды көрге сүйей ме, төрге сүйейді ме, ол жаңағыдай сенің берген тәрбиең шешеді деген нәрсе. Осындай бір негізінен әдемі бір мақал бар, бірақ мағынасы осындай. Ал Кәменнің балаларына осындай тәрбие беріп отыруы, оған демек белгілі бір нәрсе ықпал етті. Немесе ол жаңағыдай бір ата-анадан 15 бала болып өсті ғой. Сол кездегі бауырларының бір ыстық ықыласы, ата-анасының тәрбиесі бәлкім ықпал етті. Деген сияқты нәрсе. Мен негізі алдыңғы сұраққа жауап бергім келіп еді. Кәмен тоғайдың несі тарихы жайлы. Мынау маған андай ой келді, параллель жүргізім келіп отыр. Бұл жалпы оқиға соғыстан кейінгі уақытты суреттейді ғой. Иә. Бұл
сол коммент ғой жаңағы қоғалы сай ма еді аты. Қоғалы сайдың енді түрі онша емес еді сол кезде, андай оны басында сөйтіп айтты ғой, ештеңе өспейді деген сияқты. Ол камен келіп оны қайттан бір гүлдетіп жіберді сол жерде. Бұл бір еліміздің де көрінісі сияқты менің ойымша. Соғыстан кейінгі бір андай зардап шеккен бір жердің, андай үйінділердің қайттан бір өркендеуіне өзінің үлесін қосып жатқан бір камен сияқты. Бұл да мүмкін автор Сайын Мұратбековтің де бір өзінің көзқарасы шығар, өзінің бір арман қиялы шығар. Елім қайтадан бір өркендесін, қалпына келсін, бір жақсы бейбіт өмір сүрейік деген сияқты. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қанатын кеңге жайсын деген сияқты. Әдемі шынымен де. Қайраткер, иә? Иә, өте қайраткер. Жалпы сіздермен бірге осы уақыт аралығында біз Сайын Мұратбектің Кәмен тоғай шығармасын талдадық. Өз қадерімізше, яғни біз жаңа басында айтып өткендеріміздей, біз оқырманбыз, оқырман көзқарасын айттық. Шынымен де бұл оқиғадан түсінгеніміз біздің елімізге Кәмен сияқты әкелер, Кәмен сияқты адамдар, еңбекқор адамдар өте керек. Сау болыңыздар.